Біз көп ұлттың мемлекеттік емес, бірақ ұлт бар. Қалғандар етміз. Менің мемлекеттік тілімде ешкім қызмет көрсете алмай жатыр. Бізде мемлекеттік тілмен екі тіл бекітілген. Біреу қазақ тілі, біреу орыс тілі. Қай жерде бекітілген екі тілде? Конституцияның 7-ші бабының 1-ші тармағы тіл туралы заңының 4-ші бабына сәйкес Қазақстанда бірақ мемлекеттік тіл бар. Қазақ тілі. Жоқ, ал екінші тіл деген жоқ. біз көп ұлтты мемлекетпіз. Біз көп ұлттың мемлекеттік емес, бірақ ұлт бар. Қалғандар етміз. Тағы қандай сұрағың? Бастар ғой. Неге олар орысша сөйлейді? Республикасының конституциясы күнін атам өтіміз. Мен орысша айтамын. Мемлекеттік орын. Қайсы орын? Мемлекеттік орын бұл. Частный собственность, бірақ Қазақстан мемлекеттің жері бұл. Сен өзің заң білмей ақ салып аласың. Жоқ. Шақыршы басшыны. Қазақ тілін аяққа тастап жатсың. Мынау келіп салып басып кетеді, мынау келіп қазақша сөйлемейді. Мемлекеттік тұр ғой бәрі. Менің бірінші сіздерге ескертуім. Мынау былай жазылмау керек. Орыс тілі жеке еш жерде тұра алмайды. Ол қазақ тілінің қасында ғана тұрады. Сонда да иә, орыстарға да қызмет көрсететін шығарсыз, бірақ жеке тұра алмайды. Біріншіден. Екіншіден, тұтынушылардың құқық қорғау туралы заңның 24-ші бабына сәйкес сіздердің қызмет көрсетушілеріңіз мемлекеттік тілді білуге міндетті. Мені күтіп алған адам қазақ тілін білмейді. Оны да ескертеміз. Үшінші ана бағана жұмаға мүмкін салға соны қойсын. Мен қызмет алушымын. Мен артық кетуім мүмкін тұтынушы ретінде. Ол артық кете алмайды. Үш айтылған нәрсені жөндеп шығарып алуымыз керек.